Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Казбизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табуға арналған канал. Достар, егер де арнаға тіркелмесеңіздер, тіркеліп, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал мен осы видеомды бастайын. Достар, алдында көрсеткендей, міне, SPMoneyді қайтадан көрсетіп жіберейін. Личный кабинет деген батырманы басатын болсақ, бұл жерде 8,7 рублім бар екен. Яғни вывести деу үшін бұл жерде менде 11,3 рубль уже заработать ету керек. Ол үшін «Заработать» деген батырманы басамыз. Міне, осындай телеграм каналдарға тіркелу арқылы «Проверить» деген батырманы басамыз. Яғни кейбіреулері осылай қайталану арқылы бізде ешқандай подписка жасамай ақша таба аламыз. Бір плюсы осы. Міне, мен өйстіп алып жатырмын. Міне, уже біреуіне подписаться етпеппін, соның өзіне бірақ 0,30 рубльден жасап жатырмын. Міне, «Заработать» деген батырманы қайтадан басайын. Смотреть. Міне, уже болды дейді. Личный кабинетте уже, міне, қарайтын болсаңыздар, 10 рубль болды. Өйстіп, сонымен қатар «Партнером» деген батырманы басып, ссылканы скопировать етіп, досыңызды шақырып, 10 проценттен алып отырып жетсеңіздер де болады минимальный суммаға. Батырмасын басып, «Вывести» деген батырманы қарайтын болсаңыздар, Payeer мен Кивиге төлейді. Қатар, достар, DR Coin бот. Бұл жерде мен 0 деп тұр. Уже үшінші рет шығардым. Телеграм каналыма екінші выводтың несін жіберген болатынмын, скринін. Үшіншісінде істедім. Қазір ол видеоның сыртында тұрады. Бұл жерде де қалай ақша табамыз? «Пригласить друзей» деген батырманы басатын болсақ, 0,50 DR-дан табамыз. Бұл жерде «Пригласить» дегенде менде уже 20 адам бар екен. Бұл жерде қалай табамыз сонда? Қазір үш DR коиннан, яғни минимальный сумма. Сіз екі адам шақырасыз, бір алты адам шақырасыз, уже үш DR коинмен смело шығарып алсаңыздар болады. Не істейміз? Мынаны «Скопировать ссылку» дейміз, досымызға жібереміз, партнерларға тіркеледі. Кейін сізге «Приглашен от» деп келеді уведомление. Одан кейін сіздер «Мой кошелек» дейтін батырманы басасыздар, «Вывести» деген батырманы басасыздар, «Киви руб» деген батырманы басасыздар. Сөйтіп, мына жерге продажаға коин жазасыздар, коинді кейін шығара бересіздер. Сонымен қатар, достар, міне, airdrop тронға да мен қызылдікі жеттім. Баланс 54,56 трекс. Бұл жерде енді выводқа қойып қойдым. Выводқа қойғанда, яғни верификациядан өтіп, енді выводқа қояйын деп жатырмын. Минималь сумма 54-те, ой, 50 трекс еді. Енді көреміз, бұл жерде шығуы да, шықпауы да мүмкін деп айтқан едім. Енді реферальный программа арқылы табасыздар төрт адам, сонымен қатар бонус арқылы жетесіздер. Басасыздар, міне, «Получить можно только завтра» деп тұр. Сонымен қатар, достар, менің осы телеграм каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұл жерде мен барлық боттардың ссылкасын, сонымен қатар нормальный шығып жатқан сайттарды көрсететін боламын. Ол үшін телеграм каналға тіркелесіздер, болды.